Тәуелсіздіктің 25 жылдығы қарсаңында жеңіл желпі қылмыс жасап сотталғандарға рақымшылық жарияланады. Тиісті заң жобасы бүгін мәжілістің қарауына алынды. Ал аса қауіпті қылмыс, яғни лаңкестік, зорлық-зомбылық, алдын ала сөз байласу арқылы адам өлтіргендерге кешірім болмайды. Құжатта кәмелетке толмағандар мен жүкті әйелдер, кәмелетке толмаған балалары бар азаматшалар, қарттар мен мүгедектер санаты ерекше қарастырылып отыр. Аталған жоба бойынша баяндама жасаған депутат Нұрлан Әбдіровтің айтуынша, тіпті ауыр қылмысқа барғандарға да жеңілдік жасалуы мүмкін. Айта кетейік, сотталғандарға рақымшылық жасау туралы заңнама тікелей елбасының бастамасымен қолға алынды. Ауыр қылмыс істегендердің мынау оның ішінде жаңа мен атап кеткен кәмелет жасына толмағандар, жаңағы жүкті әйелдер, тағы сондай дедім ғой, өзі 6 категория. Бұлардың өтелмеген жазасының жартысын алып тастауы мүмкін жаңа соттың шешімімен. Сонымен қатар өтелмеген жаңағы мысалы жазасының 1/4-ін алып тастау мүмкін, ол басқа жалпы категорияға, мысалы ауыр қылмыс істегендердің.